Барлықтарына сәлем, бұл Мәншүк Орынғали, бұл менің қазақша YouTube каналым. Қазір жаздың мезгілі. Барлығымызда бір жерге барып демалып қайтқымыз келеді. Мен сіздерді Малайзия еліне шақырамын. Қазір мен сізге Малайзияға қалай арзан демалып қайту керек, соны айтатын боламын. Ең біріншіден, Малайзия еліне сізге виза ашудың қажет жоқ. Елшілікке барып, онлайн жаңағы толтырып, оған ақша төлеп, яғни визамен басыңыз ауырмайтын болады. Малайзия еліне келу бір айға дейін қазақстандық паспорты бар азаматтарға визасыз туристік визамен бір айға келуге болады. Сізге ең біріншіден билет сатып алу керек. Ал билетті AirAsia билетімен, AirAsia деп аталатын малайзиялық арзандау авиалиниямен билетті сатып алыңыз. Қазіргі кезде Алматыға тікелей ұшады. Аптасына 2 рет, 3 рет. Егер алдын ала билетті сатып алсаңыз, оның белгілі бір аптаның күндерінде билеттің құны төмендеу. Және міндетті түрде сізге орысша айтқанда обратный билет керек. Сіз Малайзия еліне кірген кезде сізден сұрайтыны сіздің обратный билет. Сіз турист болып кіресіз, обратный билетті көрсетесіз, жаңағы бронировать етіп қоюға болады ол билетті. Малайзия еліне кіресіз. Содан кейін екінші менің кеңесім, бұл жақта жаңағы гостиница, арзан хостелдер өте көп. Бұл жақ туризм дамыған ел болғандықтан, бұл жақта тұратын жерлер өте әртүрлі көп. Сізге аэропорттан бірден Лангкауи сияқты жаңағы остров орысша ұшып баруға болады. Және де Реданг сияқты әдемі островтарға барып демалуға болады. Ол жақтың сулары таза, тыныш, жақсы демаласыз. Яғни Реданг деген островқа барып демалыңыз. Лангкауи ол жақта жастар көп, және барлығы да сол жаққа ұшып барады. Ол өте әйгілі жер. Бірақ Редан, Перхентян Айленд деген жерлер тек біздер Малайзияда тұрып жатқан халық білетін жерлер. Сол жаққа барып демалып қайтсаңыз, 3 күн сізге 3-4 күн жеткілікті. Яғни суға түсіп, демалып, тамағын дәмін көріп. Малайзияға келуге сізге билеттен басқа жаңағы карманный расходы дейді ғой. Өзіңізге Қазақстанда бір жаққа Алакөлге, Сарыағашқа демалуға қанша ақша біз жұмсаймыз, дәл сондай ақшаны Малайзияға алып келуге болады. Сол ақша сізге бюджетіңізге сәйкес жетеді. Яғни сіз бұл Малайзияға 1 аптаға, 2 аптаға келіп демалуға болады. Яғни сіз келіп бірден Реданг, Перхентян жаңағы островқа 3-4 күнге бірден кетіп қалыңыз. Яғни қалада тұрмай, бірден сол жаққа барып, суына түсіп, жаңағы океанның суына түсіп, жеміс-жидектер жеп демаласыз. Содан кейін сіз Куала-Лумпур қалаға келіп, 1-2 күн жеткілікті. Куала-Лумпурды аралап қарап шығу. Яғни KLCC, әртүрлі жаңағы торговый центрлерге барып, өз туысқандарыңызға сыйлықтар сатып алу. Яғни 2 күн жеткілікті. Сонда бәрін қосқан кезде 5 күн. Ең 2, 6, 7 күнді сіз өзіңіз үшін қай жерге барғыңыз келеді? Мүмкін музейді аралайсыз ба? Әлде әртүрлі балаларыңыз болса зоопарк, парктерді жаңағы хайкингке барып келуге болады. Яғни қаланың ішінде де бізде әдемі табиғат жерлер бар. Мысалы, Bird Park деген жер бар. Бізде өте әдемі Гентин Хайленд деген таудың үстінде салқындау ауа райымен Куала-Лумпурдан 1 сағаттық жерде әдемі жерлер бар. Яғни сізге Малайзияға келуге 7 күн толығымен жақсы демалып қайтуға жеткілікті. Және сіздің оған ондай үлкен қаражат керек емес. Ең бастысы жаңағы билетке алдын ала яғни сатып алып, сондай белгілі бір күндерін AirAsia арқылы тауып, сатып алсаңыз, өте көп үнемдейсіз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Егер де Малайзия еліне келіп демаламын деген ниетіңіз болса, маған консультацияға жазылыңыз. Мен сізге Малайзия туралы көбірек информация берем. Және өзімнің жеке консультациям бар. Бұл болашақта студенттерге Малайзияға келіп оқуға түскісі келетін, ағылшын тілін оқығысы келетін студенттерге өзімнің жеке консультациям бар. Сондықтан жазылыңыз, кездескенше.